2026 жылы отбасын қолдау орталықтарының саны 200-ге дейін артады. Мекемелер жанұяларға кешенді көмек көрсетеді. Бүгінде елімізде осындай 68 орталық жұмыс істеп тұр. Әйелдер мен балалардың құқығын қорғау мақсатында қабылданған заңды іске асыру аясында аталған орталықтардың қызметін жүзеге асыру қағидалары әзірленді. Бұдан былай олар бір типті жұмыс атқарады. Үйлену оңай, үй болу қиын. Былтыр елімізде 120 мың жұп неке қиды, оның 16 мыңы ажырасты. Қазақстан ажырасу көрсеткіші бойынша әлемде 16-шы орында тұр. Бұл алаңдатарлық статистика. Сарапшылар ажырасудың ең қауіпті кезеңі ретінде отбасы құрғаннан кейінгі 5-9 жыл аралығын айтады. Бас факторлар солар деп айтуға болады. Жаңағы маскүнемдік, ойын құмарлық, нашақорлық, отбасына үшінші адамның немесе басқа бір тұлғалардың араласуы. Одан кейінгі әлеуметтік экономикалық, көбінесе мысалы ақшаның жетіспеушілігі, солай-солай кете береді. Берік отбасы мемлекет тірегі. Отбасын құру үлкен жауапкершілік екенін ұмытпаған жөн. Мамандар екі жасқа отау тікпес бұрын арнайы дайындықтан өтуға жеттейді. Ол үшін мемлекет тарапынан отбасы институтын нығайту мақсатында бірқатар шаралар қолға алынып жатыр. Отбасының беріктігі бұл жұбайлардың өзара бір-біріне деген сенімі, өзара мәмілесі, өзара сүйіспеншілігі негізінде құрылады. Бірнеше жылда бірге жүрген жастар үйленген кезде аяқ астынан ажырасып кетеді. Мұның бірден бір себебі олардың отбасылық өмірге дайындығының болмауы. Сондықтан міндетті түрде осындай бір шағын курстардан өтсе, сондай бір кеңестер алса деген, анау ақ жандарынан сондай бір қызметтер құрылса деген өзімнің үнемі айтып жүретін бір тілегім бар. Еліміздегі отбасын қолдау орталықтары тұрғындарға психологиялық, әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетеді. Онда жанұя мүшелерінің түрлі курстар мен семинарлардан өтуге мүмкіндігі бар. Мониторингтік топтар құрылып, жанұялар бойынша алдын ала ақпарат жинайды. Бұл мекемелер жұмысы отбасындағы келеңсіз жағдайлардың алдын алуға бағытталған. Қиын жағдайларын тап болған отбасылармен ғана емес, сонымен қатар жас отбасылармен жұмыс жүргізіледі. Дербес негізде, жаңағы 111 жедел жері арқылы, немесе мемлекеттік органдардың байланысы арқылы осы отбасының жағдайы бойынша ақпарат беріледі. Сол ақпаратты алғаннан кейін бұл мобильдік топтар алдын алу жұмыстарын жүзеге асырады, кешенді жұмыс жүргізеді. Аталған орталықтар алдағы уақытта тек ірі қалаларда емес, шалғайдағы аудандарда да ашылады. Мөлдір Жаққан, Самат Орынбаев, Астана Таймс.